Түркістан облысында жөндеуді қажет ететін жолдар жеткілікті. Аудан аралық тас жолдың кейбірі жарты ғасырда жөндеу көрмепті. Енді аудан қалаларды облыс орталығымен жалғайтын негізгі жолдардың жағдайына баса назар аударылуда. Солардың бірі Шардара Арыс қалаларын жалғайтын 111 шақырымдық тас жол. Мұнда құрылыс қарқын алған. Құрылыс аймағында бірнеше елді мекен орын тепкен. Жергілікті тұрғындар сапалы әрі тегіс жолмен жүретін болдық деп қуанып отыр. Біздің жолымызға осы қаржылай болды жөндеу көрмегеніне тозып кетіп мына машинелерді жолмай мына ауданға аудан 70 шақырым бізге мына қатынағанда машинелер қирап қиын жағдайда болып өт. Осы мына Қызылорда дұрыс той мекемесі келіп бастап жұмыс істеп жатыр. Мына бұрынғы жол істегендерді көріп жатырмыз. Мына биылғы мына сегенге осы ауылымыз бәріміз дән ризамыз. Өткені қан күрделі жөндеу істеп бәрін қан өзіне жеке өзінің тірлігі сияқты қопарып тастап бәрінде жақсы өте жақсы істеп жатыр. Шардара Арыс қалаларын жалғайтын жол құрылысына сонау Қызылорда қаласынан келген мердігер компания білек сыбына кіріскен. 111 шақырымның қазіргі таңда 41-ын күрделі жөндеуден өткізуде. Әлемді жайлаған індет мердігер жұмысына еш кедергісін келтірмесе керек. Компания өкілі кестеге сай жұмыс атқарып жатқанын айтты. Жұмысты уақытысында бітіреміз деп сендірді. Республикалық бюджеттен бөлінген ақшаны биыл освоить етеміз. Переходящий объект ендігі жылға дейін қалады местный бюджеттікі. Сондықтан биылға 2,5 миллиардтай ақшаны өндіруіміз керек. Соған байланысты мынау қанша дегенмен бұл районда я тас жоқ, я құм жоқ дегенде сонда қиыншылықтар бар. Сол қиыншылыққа қарамастан сол осы жұмысты жеңілдету және былай арзандату жөнінде біз осы жаққа шештік та ту тастан аяқтан 200 шақырым шақырғаннан гөрі ГПС-ті әкеліп осы жақта дробилкіні қойдық. Тасты шығарады, шебін шығарады и заодно не асфальт заводты жақындатуға. Жұмыстың сапасы күшті болу үшін. Қызылордалық мердігер компанияның өңірде орнатқан асфальт зауыты күніне бір шақырымға дейін асфальт өңдеуге қауқарлы екен. Алдағы уақытта көлемін арттыру да көзделген. Ал Түркістан облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы өкілі облыстағы жол құрылысына республикалық және жергілікті бюджеттен 52 миллиард теңге қарастырылғанын айтуда. Атап өтсек, мынау 1200-ден астам шақырым жолдар жөндеп отырмыз облыста. Биылғы жыл тапсыратын жалпы жоспарымыз 1015 шақырым болады. Осы 1200-ден. Мынау өзіміз қазір көріп өткен бұл Шардара Арыс бағытындағы жол. Бұл жол негізінен бізде мынау шекараға дейін 4 учаскеден тұрады. Оның 3 учаскесі орташа жөндеу болатын болса, қазір мына тұрған бір учаскеміз 41 шақырым бұл күрделі жөндеу жұмыстары. Яғни бұл жобалардың бәрі былтырғы жыл бастау алған. Мына 3 учаскада, жаңа орташа жөндеу учаскаларында биылғы жылы біз 42 айымен толығымен аяқтаймыз. Қазір өздеріңіз көріп отқандай жұмыстар жалпы орындалуы осы орташа жөндеудің 70% құрап отыр. Ал мынау күрделі жөндеу жұмыстар келесі жылы өткелі. Айта өтейік, Шардара, Мақтарал, Жетісай, Келес аудандары мен Сарыағаш қаласында автомобиль жолдары жаңартылып жатыр. Нұрлан Пайызов, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нар-Ньюс.